Заманауи асфальт төсейміз деп жүріп, айдың күн аманда үйжайымыз су астында қалуы мүмкін. Осылай деп дабыл қаққан Дариян ауылының тұрғындары редакциямызға хабарласып көмек сұрады. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Назерке Тоғжан анықтады. Вот эту трубу они должны были вот вдоль этой, наоборот, поставить, чтобы вода у нас туда уходит. И машин нет. Они, наоборот, под дом сделали ее. Ауылдықтарды алаңдатып отырғаны жол астына салынған мына құбыр. Кермек су жаяу жүргіншілерге арналған жолға жетіп, әрмен орын жайға таралуда. Ал жауын шашын көп түссе, шұңқырға су толып, жағдай қиындайтын көрінеді. Дәл осылай Шолғов көшесіндегі нөмірі 2-ші үйдің ауласын бірнеше рет су шайып кеткен. Қос пәтерлі саман үй 70-ші жылдары бой көтеріпті. Ауылдықтардың айтуынша, жол құрылысын жобалауда жағдайдың ескерілмеуі жығылғанға жұдырық болып отыр. Ана тұрған трактор сойырдан әрғарысын бұл әрғарай су кетеді. Жоқ, қазір мұнандай салып, мұнау дейтін адам, мен білмейім қалай, кімнің қандай ойлап тапқан. Меніңше бұны специалист емес ойлаған. Трактористер келетті, қопаратта кетеді. Осылайша әділдігі деп сабылған ауылдықтар әкімдіктің табалдырғын тоздырған айтады. Десе де шенділердің де өз уәжі бар. Жол жөндеу жұмыстарын жоспарға сай аяқтауға уәде беріп отыр. Бұрыннан бері су жиналатын жер. Жол көтерілді. Әрине, су жиналатын жерлер бар, оны ары істелінеді әлі. Жұмыстар біткен жоқ. Бір-екі жұмадың ішінде аяқтайды деп тұр мердігер. Қырқысы бір жақ, қыңырқысы бір жақ боп дауласып жатқанда Матрос көшесінде де дәл осындай жағдай байқалады. Бұл жерге су іргелес көшелерден келетін көрінеді. Бұл көшеде тұрып жатқанымызға көп болды. Көктемде қар, жаз күз айларында толассыз жауған жаңбыр суы көрші аймақтардан бізге келеді. Арық саламыз деп жатыр, ол көмектеспейді. Ауылдың атқамінерлерінің сөзіне сенуден қалған тұрғындар бүгінде осылайша арық қазып амалдауға мәжбір. Өткені жауын шашын көп жауса, ауылдың төменгі бөлігі суға толып, қатынас мүмкін болмай кетеді. Түйіні тарқамаған түйткіл тек бұл емес. Қоқыс жәшіктерінің қоғамдық орындарда болмауы ауыл келбетіне нұқсан келтіруде. Жаз айында қалдық төгетін жалғыз полигон жабылған. Халық енді оның орнына арнаулы контейнерлердің орнатылуын күтеді. Қоқыс полигонын жапты. Оған біз разымыз әрине. Алайда мен сияқты зейнеткерлер қоқысты қайда апарып төгеді? Дамыған заманда өмір сүріп жатырмыз ғой. Контейнерлер қойса, ақшасын төлеуге әзірміз. Планируем установку контейнеров. Қоқыс жәшіктерін орнату жоспарда бар. Жеке кәсіпкерлерді тарту көзделіп отыр. Болашақта бұл мәселе шешімін табады. Десе де ауылдықтардың басты базынасын айналған Шолғов пен Матросов көшелеріндегі жағдай жуық арада оң шешімін табарына сенеді тұрғындар. Назерке Тоғжан, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.